Ассаламу алейкум, жігіттер. Ютуб жұмыс істемей тұр. Жап жаңа осы бойдан бастады. Міне сағат 16:10 Астана уақыты бойынша, яғни Алматыда. Ютуб жұмыс істемей тұр. Міне Қазақстанда, Россияда, Беларусьта мен білетін сол жерде жұмыс істемей тұр. Осы мында упс боп тұр. Something went wrong деп тұр. Бір нәрсе дұрыс емес деген сияқты. Бірақ неде істеп тұр, инкогнитода істеп тұр. Мысалы міне көрсеңіз, көріңіз ба, инкогнитода істейді, абай істемейді. Міне көргеніңіздей бүкіл әлемде істемей жатқан сияқты. YouTube in Brazil isn't working дейді. Use incognito work, сөйтіп инкогнитоны қолданып бәрі жұмыс жасай бер дейді. Russia YouTube error, Uzbekistan not working. YouTube is gone. Called it. Play market does not work. Play market жұмыс істемейді. Украинада, Қазақстан, Алматы, Сингапур. В общем, бүкіл әлемде істемей тұрған сияқты ғой, короче, түсінікті болды. Былай айтқанда, кім почтамен, Google почтамен кіріп барып істейді ғой, өзінің аккаунтымен, сол аккаунт істемей тұр, короче. Түсінікті болды, қазір кішкене деңгейін жасайтын шығар. Бұл Google-дың өздерінің бір збойлары ма әлде? Күтеміз, или қандай проблема шыққанын өздері түсіндіретін болады. Міне жаңа байқағандарыңызды Алматы сағатымен, яғни Астана уақытымен 18:00-де Google аккаунт істемей қалды. Сол себепті көп адамдар поштасына және YouTube аккаунттарына, яғни каналдарына кіре алмай, YouTube-ты көре алмай қалды. Енді абырой болғанда қайтадан жасаған сияқты, жасап тұр, бірақ әрең-әрең жасап тұр. Алдағы уақытта YouTube, яғни Google-дан осы жайлы хабарды күтетін боламыз. Енді істеп тұр қазір.